Сәлем, достар! Сіздермен бірге Олжас мен Ғали. Жалпы видеоларды қарап жатқан адамдар бар ма? Андасында, «Эй, біз бармыз! Бармысың, бауырым» деген сияқты. Бұл керек па, керек емес па, пайдалы ма, пайдасыз ба? Мүмкін сіздер деген 6 жылдың ішінде жалықтыңыздар ма? Білмеймін ғой енді. Андасында айтып қоймайсыздар, біз бармыз, қарап жүрміз, өткені күнделікті қарамасақ та енді андасында қарап тұрамыз деп пікір қалдырсаңыздар. Сонымен бүгінгі видео мына тураның атқа қарсы күресі. Қорғану барысында сіздер бір нәрсені түсініп алыңыздар. Мына патшамен және мына аттың бірлесіп жүру керек. Иә, егер де қазақтың жақсы сөзі бар, бөлінгенді бөрі жейді. Егер де ат деген бөлініп кетсе, немесе патша бөлініп кетсе, онда бітті, жағдай қиын болады. Сонымен патша ефалты бізді тығырыққа тіреді, бірақ біз деген әлі мүмкіндігіміз бар, өйткені біз біргеміз. Ат H7 шақ бұлай, ат F8 шақ бұлай, патша H6 және патша H8. Тура F7, патша G8, G7 шақ бұлай және G1. Амалсыз енді біз деген өзіміздің атымызбен қимылдауға тура келеді. Ат D7, G6 тез арада қуыстан шығуға тырысу керексіздер. Патша G8 былай және патша F8 тез арада шығу керек. Өйткені сіздерді міндетті түрде қысуға тырысады. Егер де сол қуыста тұрып қысылып қалатын болсаңыздар, жағдай өте қиын болады. Келесі жағдай, егер де екеуі бөлініп қалатын болса, онда ұтуға мүмкіндік бар және осыны сіздер деген нақты білулеріңіз керек. Тура E4 және ат D1. Тура F4 шах, бұлай және ат F3. Сіздердің ең басты мақсаттарыңыз мына аттың секретін жерлердің барлығын бақылауға алу. Патша G6, патша E5, патша G5, патша D4, бұлай және тура F1. Мына бөлініп қалған атқа шабуыл жасайсыздар. Патша ат деген B2-ке, тура B1, бұлай және тура B4, осымен ат деген қолға түсті. Не мына жерге баруға ешқандай мүмкіндігі жоқ. Тағы бір ескертем, сонымен сіздер қорғану барысында бір нәрсені ұмытпаңыздар. Бірге болу керек, бірге. Сонда ғана мүмкіндік бар. Бөлінгенді бөрі жейді дейді. Ал егер де мына жерде болған кезде, егер де қарсыластың аты деген алыста болатын болса, онда оны ұстап алуға барлық мүмкіндік бар. Жақсылықта кездесейік, сау, сәлемет болыңыздар.